Мюзикл ол драма, хореография мен опера элементтерінің үйлесім табуы. Дәлірек айтқанда музыкалық қойылым. Мұнда әдетте әртістер идеяға сай бірнеше әнді шырқау арқылы көрерменге ой салады. Ал бүгінгі мюзикл өз кеше сипатқа енді. Қара сия таманы, қаламнан. Кемелер топтар, шаршап кеп, толқындар көкке қадырды. Тау болып тұрды. Әннің орнына поэзия оқылды, сахналық қойылым ақынның образын ашты. Ойға дәйім, көңілімде бәрі тұр, айна дайын. Поэзия аралас болғаннан кейін, кішкене апайымыздың қаламдары болғаннан кейін, қағаздары болғаннан кейін, жазатын болғаннан кейін, кішкене ерекшелендіріп, режиссерлық шешімін табуға тырыстық, себебі басында бұл кісінің періштесі болады, періштесі ақ періште, жаңа қара періште деген сияқты, біреу шабыт беруші, біреу артқа тартушы деген сияқты періштелер болады. Басының ерекшелігі сол, және де періштелері адамның ішкі жан дүниесін біресе ренжиді, біресе толқиды, біресе жаңағыдай бұны шабыттандырады, біресе ұшып барып жерге құлатады деген сияқты сондай моменттері бар. Иә, ақын түрлі тақырыпқа қалам тербейді. Отан, табиғат, махаббат, өмірдегі тылсым сырлар сан алуаны көңілге өлеңге айналуы мүмкін. Дегенмен автордың жазуына қандай да бір себеп керек. Оны шабыттандырушы күш болады. Ештеңе жоқ, қараң деп көріп еді. Шырағытқан секілді сені мені, отыз шырау мен көрген оларда жоқ. Ал хор, ән, бидің сипаты бар мюзикл жазушының шығармашылық еңбектерін бір сағатқа сыйғызғандай. Режиссердің қалауымен ақын өлеңге қосқан әрбір кейіпкер, әр құбылыс сахнаға келгендей болды. Бұл поэзияның мюзиклда көрініс табуының бір ұтымды тұсы. Бүгінгі кештің ерекшелігі бұл әрине мюзикл жанрында болуы, бұл өлеңді, поэзияны осындай қылып жеткізудің өзі бір ерекшеліктің үлкені деп айтсақ болады. Ақын құм, жылан, аспан немесе күн туралы өлең жазуы мүмкін. Мұны сахнада тік тұрып оқыған бір бөлек. Ал ым, тұспал, қимыл қозғалыс қосып музыкамен сүйемелде оны көрерменге әсірелеп, әспеттеп жеткізеді. Солай болды да. Жетсіз қалдым.